Саламатсыздар ма? Бүгінгі компьютерлік желілер пәні бойынша келесі лекциямыздың тақырыбы интернет желі ұйымдастыру, желілік технологиялардың даму перспективалары мен тенденциялар. Осы аясында біз бүгінгі дәрісті бастаймыз. Енді практикада FTP немесе термині көп жиі кездестіріледі, өздерің көріп отырғандай ол каталогты немесе почталық хабарды хабарда файлды ашу үшін компьютерге FTP-ді жеткізу деген сөздер кездесуі мүмкін. Осы файлды ашу жүйесі ретінде қолданылады және осы арқылы қызмет ететін арнаулы программасы бар желіге қосылған компьютерлер FTP сервер деп аталады. Қазіргі кезде желілерді қауіпсіздендіру ең өзекті тақырыптардың бірі болып табылады. Желілік технологияға қолданылатын қауіпсіздік шаралары әр уақытта ол қауіпсіздікті толығымен қамтамасыз етілмейді. Сондықтан абсолютті қауіпсіздендірген болып бір ғана жүйе болуы мүмкін. Осы жүйенің ешқандай бөгде адамның енуі немесе қолданылуы мүмкін емес. Мұндай жүйе үшін қазіргі кезде таңдау қажетсіз болып есептеледі. Сондықтан администратор мен желі тұтынушы арасындағы желіге енуді қарастырамыз. Қазіргі уақытта сол желілік администратордың қызметін қауіпсіздендіру алғышарттардың бірі болып табылады және сондықтан желіге енуді шектеу қою керек. Сондықтан желілік компьютерлерді және идентификация әдістерін қолдана отырып қауіпсіздік шараларын ұйымдастыру керек, әрі оларды қамтамасыз ету қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің бірі. Ол үшін алдымен мынадай факторларды анықтап алу қажет. Мысалы, бір компанияның немесе өндірістің мысалы ретінде ол өндірістің немесе компанияның қызметін анықтау керек, желілерде сақталатын мәліметтерін анықтау керек, сосын басқаруды ұйымдастыруда қолданылатын қандай шаралар бар, сол шараларды қарастыру қажет. Енді әр уақытта желілік қауіпсіздендіру деп айтқан кезде біз құпия сөз дегенді көп айтамыз. Сондықтан кішкене мына жерде құпия сөз дегеніміз не, соған тоқталып кетейік. Құпия сөз дегеніміз ол әріптермен цифрлардың және басқа да символдар тізбегінен тұратын тізбек. Осы тізбек арқылы жүйені тексереміз. Кілт дегеніміз ол сан немесе код. Енді қазір уақытта кез келген жеке пайдаланушының өзінің логині құпия сөз әр уақытта бар. Онымен сіздер практикада кездесіп қолданылып жүрсіңдер. Сондықтан құпия сөзді құру үшін төмендегідей кеңестерді қарастыруға болады немесе ұсынуға болады. Бірін алдымен құпия сөзді еш уақытта сөзден немесе саннан тұру қажет емес, себебі тесті алу мүмкіндігі бар. Сондықтан оны арасында комбинациялар қолданған жөн. Бұл да бір пайдалы кеңестің бірі болып табылады. Екіншісі, көптеген программаларды сөздерді іріктеу арқылы тауып алу мүмкіндігі қарастырылғандықтан, сондықтан әріптер мен цифрларды араластыру қажет. Яғни мына жерде комбинация әдістерін қолдануға болады. Сөздерді немесе сандарды және арнайы белгілерді де қолдануға болады. Операциялық жүйелердегі құпия сөздер регистрлермен сезімтал болғандықтан әріптердің бір бөлігін жоғары регистрге ауыстыру қажет. Енді құпия сөз жеңіл есте сақтауға болу керек болғанымен, сөзіне әйтпесе тұтынушы өзі қойған құпия сөзді енді бұрынғыша блокнотқа немесе нотқа жазып алудың қажеті жоқ. Неғұрлым өзіңнің есте сақтау есте болғаны дұрыс, сондықтан өздеріңе ыңғайлы құпия сөзді таңдаған жөн. Құпия сөз неғұрлым үлкен болған сайын оны енді бұзу дейді немесе оны басқаша ашу қиын болады. Сондықтан екінші жағынан құпия сөзді де сақтау, үлкен құпия сөзді сақтау өте қиын. Сондықтан ең оптималды тиімді құпия сөзді таңдаған жөн. Жоғары талаптағы жүйелерге қойылатын парольдер периодтан кейін ауыстыру қажет. Период дегенде бір әрі ағымнан кейін немесе кейбір мезгілден мезгіл салып ауыстырып отырған жөн. Қазіргі таңда енді өздерің қолданып жүрген парольдеріңді жиі ауыстырып отырған дұрыс деген кеңес беруге болады.
көптеген операциялық жүйелер администраторға төмендегідей критериялар қолданылады. Копия сөзінің ұзындығы, копия сөзінің тарихы, копия сөзді таңдау сияқты. Енді осы желіні қауіпсіздендіру шаралары аясында сендерге дәріс соңында бақылау сұрағы ұсынып тұр. Бірінші желінің қауіпсіздендіру шаралары, копия сөз және кілт туралы түсінік. Сонымен қоса осы бақылау сұрақтарына жауап беру сіздерден сұралады. Рахмет, назар қойдыңдар.